Түтім ғой. Тақ гүлдер, тақ гүлдер, тақ. Сапаймын айтуға, мен жүремін қасығып. Аға, қалай болып жатыр? Баня ұнап жатыр ма? Баня өте жақсы болғанға, демалғанға. Астанада Тинговка деген өте күшті жақындаршылығы. Балама да жақсы ұнап жатқан сияқты. Қалай, бала, жақсы? Жақсы ұнап жатыр. Ұнап жатыр ма? Молодец. Бассейнге түскенге? Бассейн тоже жақсы. Жақсы ма? Жақсы. Батып кетпегенге. Абайлап түскенге. Мынандай баллончикпен түскенге болған. Негізі ол бассейн емес. Просто так отырғанға ол, далада отырған. Баня ма? Да, саған бірақ бассейн болғанға. Су жұтып қоймағанға. Бопты. Қалай, өзіңе жақсы ұнап жатқанға? Иә, жақсы, маған осындай жігіттер де ұнайды, қыздар да ұнайды. Қыздар да, жігіттер де ұнай бере ма? Да. Неге өйткенге? Қарындас, мынау қанша болды? Мен бүгін душқа түспаймын. Қой, неге түспейсің? Кетші, ағай, бәріне. Ей, мынау қанша болды деймін, ей? Ағай, не қойып жүрсің сен? Сізге тегін ғой, тегін сізге. О, тегін ба? Е, рахмет онда. Жақсы. Ей, в смысле тегін, ә? Неге тегін бердің? А? Неге тегін бердің? Неге тегін бердің? Айлықтан қойып тастамайын ба, айлықтан қойып тастамайын ба? Не деп отырсың, не деп отырсың, кетші, бар. Қайдағы айлық, ей? Сен өзің стажировкада жүргеніңді білесің бе? А? Я білем, ал не? Кім анау? Кім? Не, сен не, қызғанып тұрсың ба, не? Соның бәрін айту керек па саған? Чер, басынан бір жауып тұрған жер. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает. Е, Антук, не ғой, бет аузың қан қан болып отыр? Ту А? Вакцина талдыруға барып еді ғой. Иә. То вакцина зиян екен ғой да. Вакцина зиян? Е. Қой, енді бет аузың қан қан болған оған қатысы жоқ шығар енді. То то да вакцина талдырып тығып қоятын едім ғой. Балда төгіп кетті ғой. Балда да алып кетті да. Қойшы. Е. Е. Натуре зиян екен да. Сол тиын балдан дейді ба? Нең бар еді вакцина барма деп айттым ғой, вакцина барма да, алмаймын деп. Е, түтімейді айбана, ей. Е, не болды, қызылған болып қалыпсың ғой? Е, да алып кетті да. Өте айтпашы, еле жаңа өте айтасың сен де. Неше адам жабылды? Е, бір ақ бала ғой, дауыл. Қол аяқтар көп па деген ғой да. Батыма тиіп тұрды да. Батым батутқа ұқтай ба? Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так. Е, Антук, естідің ба, біздің елде де андай ЛГБТ дейтіндер бар екен, прикинь. Ада не ма, моттерлар ма, бұл талынбай қалған? А? Талынбай қалған пойды өтетін жерлер ма, пойды? Жоқ, ей, ол ЛРТ ғой. Жоқ, ЛГБТ деген не ғой, андай қызбен қыз жүреді, жігітпен жігіт жүреді сондай. Күтейін, ақ бар ма дейін? Иә, сондайлар. Дауыл та бе? Е, енді сондай болып тұр ғой енді. Тауап тігу болып да.